Жаңа оқу жылына елеулі сыйлық, есту кемістігі бар балаларға арналған облыстық мектеп-интернатында заманауи спорттық алаң салынып жатыр. Балалардың доп теуіп, ойын ойнайтын алаңқайы жаңа оқу жылына дейін толық құрылып пайдалануға берілмек. Қазір білім беру ошағында алдағы жаңа оқу жылына қызу дайындық жүріп жатыр. Қазір кабинеттер бос тұр. Дегенмен жаңа оқу жылының басталуына аз ғана уақыт қалды. 1-қыркүйекте есту кемістігі бар балаларға арналған облыстық мектеп-интернаты қайтадан 150 жас солтүстік қазақстандықты қабылдайды. Оларға қолайлы жағдай жасау үшін мектептің ғимараты жылдық жөндеуден өтіп тұрады. Бүгінде жоспарланған шаруа аяқталуға жақын. Тек 1-қабатты жинастыру ғана қалған. Начали ремонт где-то в середине лета. Бұл жұмыстарды біз жаз мезгілінің ортасында бастадық. Шаруаға шамамен 10 адам жұмылдырылды. Әкте бойап қоқыстарды жинадық. Бүгінгі күні білім мекемесі балаларды қабылдауға дайын. Биыл мектеп-интернатын жаңа оқу жылына дайындау үшін 2 миллион 140 мың теңге бағытталыпты. Бұл қаражат облыстық қазынадан бөлінген. Ағымдық жөндеумен қатар мында жылыту маусымына да дайындық жұмыстары қызу жүріп жатыр. Жылу алмастырғыштардың тозығы жетіп, құбырлар қоқысқа толып қалған еді. Балалар қыста тоңатын. Енді облыс әкімінің қолдауымен қаржы бөлініп, жаңа жылу алмастырғыштар орнатылды. Сонымен қатар жаңа оқу жылында интернат тәрбиеленушілері жаңа спорттық алаңда ойнайтын болады. Су 808 мекемесі тамыздың 1-де келіп, бұл жерді қиыршық тастармен тегістеді. Айналасы қоршалды. Тамыздың 25-іне дейін бұл жұмыстарды аяқтауды көздеп отырмыз. Бұл біз үшін таптырмас сыйлық. Өйткені тәрбиеленушілеріміз футбол мен футзалдан 2 мәрте жеңімпаз атанды. Бұл спорттық алаңның құны 150 мың доллар. Жыл соңына дейін Петропавлда осындай тағы 14 нысан пайда болмақ. Бану Ахметова, Ирина Панфилова, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.